Тікелей эфирде жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге Мақпала Субайқызы, армысыздар. Елордамызда Сирия мәселесіне қатысты келіссөздер жүріп жатыр. 17-ші халықаралық жиынға Сирия үкіметінің мүшелері, Иран, Түркия және Біріккен ұлттар ұйымының өкілдері қатысуда. Күн тәртібінде елдегі экономикалық ахуал, тұтқындарды алмасу, босқындарды қолдау сынды бірқатар мәселе белгіленген. Ал ең бастысы лаңкестік топтарға қарсы іс-қимылды күшейту болып отыр. Сириядағы ахуалды тұрақтандыру үшін қазір нақты әрекет ету керек. Бұл туралы Ресей Федерациясы президентінің арнайы өкілі Александр Лаврентьев мәлімдеді. Оның айтуынша, Сирия алдағы уақытта террористік ұйымдардың ошағына айналмауы үшін бұл мәселеге баса мән берген абзал. Қазір Ирак пен Левант лаңкестік тобының белсенділігі артып, елде етек жайғаны бізді қатты алаңдатып отыр. Олар Сирияның ұлттық әскеріне қарсы арандату әрекетіне көшкен. Әрине, әскердің бұған құр қарап отырмайтыны анық. Міне ахуалды тұрақтандыру үшін лаңкестерге тоқтау салу керек. Қазір нақты әрекетке көшетін кез келді. Түрік лирасы тарихи құлдыраудан кейін қайта қалпына келе бастады. Бұған президент Ердоғанның ел экономикасына қатысты мәлімдемесі түрткі болды. Кеше таңертең ұлттық валютаның долларға қатысты бағамы 18,3-ке дейін төмендеп, ел президентінің үндеуінен кейін бірден 13,5 лираға қымбаттаған. Ердоғанның айтуынша, азаматтарға жаңа қаржылық балама ұсынылады. Тұрғындарға депозиттегі салымды түрік лирасынан шетел валютасына ауыстырудың қажеті жоқ. Өйткені лирамен сақталатын депозит сияқсы валюта бағамынан жоғары болмақ. Біз шетелдік валютаға сұраныс артпау үшін түрлі экономикалық шараларды қолға аламыз. Егер бағаның құбылуынан азаматтардың банктегі салымдарының кірісі төмендеп кетсе, оның айырмасын мемлекет өтейді. Ал экспорттаушы компаниялар үшін валютаның айырбас бағамын орталық банк ұсынады. Орталық банктің пайыздық мөлшерлемені төмендету үрдісі жалғаса бермек. Ердоғанның сөзінше бұл жағдай бірер айдан кейін инфляцияның төмендеуіне алып келеді. Бұдан бөлек жаңа экономикалық бағдарға сәйкес мемлекеттік қызметкерлердің жалақысы артып, зейнетақы мен шәкіртақы өседі. Коронавирус пандемиясы 2022 жылы аяқталуы мүмкін. Ол үшін келер жылдың ортасына дейін әлем халқының 70% вакцина салдыруы тиіс. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының басшысы осылай деп мәлімдеді. Ол сондай қазір мамандарды омикрон алаңдатып отырғанын айтты. Өйткені қолда бар мәлімет бойынша бұл штам дельтадан да жылдам тарайды. Соңғы ақпарат бойынша өткен айда ғана анықталған жаңа мутация әлемнің 90-нан аса елінде тіркелген. Омикрон тез тарайтындықтан бұған дейін індетпен ауырып шыққандар мен екпе салдырғандардың вирусты қайта жұқтыру ықтималдығы бұрынғыдан да жоғары болуы мүмкін. Бұл бағыттағы зерттеулер әлі жалғасып жатыр. Біз вирустың қалай пайда болғанын нақты білуіміз керек. Сонда болашақта қазіргідей жағдай қайталанбайды. Ақшта омикроннан алғаш рет кісі өлімі тіркелді. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша көз жұмған ер адамның жасы шамамен 50-де болған. Ол вакцина салдырмапты, денсаулығында кінәрат болған екен. Жалпы соңғы дерек бойынша Ақшта осы омикрон барлық штамдар арасында үстемдік танытып отыр. Өткен аптада тіркелген деректердің 73%-інде осы мутация анықталған. Ал кейбір өңірлерде бұл көрсеткіш тіптен 90%-тен асып кетті. Омикроннан әлемдегі алғашқы кісі өлімі Ұлыбританияда өткен аптада тіркелген еді. Бүгінде корольдікте жаңа штамнан көз жұму оқиғаларының саны 12-ге жеткен. Перуде омикронның тарала бастауына байланысты шектеулерді қатаңдату туралы шешім қабылданды. Осы мемлекетте коронавирустың жаңа түрі 12 адамнан анықталған. Сондықтан билік сауда орталықтарына кірушілердің санын азайтуды шешті. Ал мереке күндері коменданттық сағат уақыты ұзартылады. Осымен қатар бустерлі дозаны баяғыдай 5 ай емес, 3 айдан кейін салуға рұқсат етілді. Айта кетсек, Перуде халықтың 74% толық егілген. Енді бустерлі дозаны салу үшін 5 ай күтудің қажеті жоқ. Күшейткіш екпені 3 айдан кейін ала беруге болады. Ұлыбритания мен өзге елдерде мұның ешқандай қауіпі жоқ екенін көрсетті.
2025 жылға қарай Орталық Азияда органикалық ауыл шаруашылығы ауданы 760 мың гектардан асады. Осы аймақ елдерінің өкілдері экологиялық таза өнім шығару бойынша өз мүмкіндіктерін ұсынды. Бұл шара Шанхай ынтымақтастығы ұйымының хатшылығында өтті. Оған Қытай кәсіпорындары мен халықаралық экономикалық ынтымақтастықпен айналысатын мекемелердің өкілдері қатысып, ауыл шаруашылығындағы өз тәжірибесімен бөлісті. Ғарышта болған тұқымдарды пайдаланып, өнімділігін арттыруға болады. Мұндай тұқымдар суықпен түрлі ауруға төзімді келеді. Ауыл тұрғындарын табысын өсіру үшін осы технологияларды Қазақстанда қолдануға болады. Сондай-ақ АқШ пен Австралиядан импорттың шектелгенін пайдаланып, Орталық Азия елдері Қытайға азық-түлік экспортын арттыра алады. Украинада бір рет қолданылатын пластмасса бұйымдарының өндірісі мен айналымын шектеу туралы заң жобасы әзірленді. Пластикалық ыдыстар мен күресті күшейтуге бағытталған құжат қазіргі таңда қоғамда қызу талқыланып жатыр. Заң нормасы бір рет қана қолданылатын пластмасса бұйымдарының жекелеген түрлерін өндіру және ел аумағына тасымалдау, әрі Украинада таратуды шектеуді қатаң қадағалауды көздейді. Айда Қыдырбай тақырыпты толықтырады. Украина супермаркеттер мен дүкендерінде целлофандарды тегін таратуға осы жылдың 10-шы қаңтарында заң бойынша тыйым салынған еді. Енді міне парламентке бір рет қолданылатын пластмасса бұйымдарының өндірісі мен айналымын шектеу туралы нөмірі 677 заң жобасы тіркелді. Бұл құжатты ұзақ күттік, өйткені заң жобасы тұтынушы ғана емес, ең алдымен бизнеске жауапкершілікті жүктеп отыр, дейді қоғам қайраткері эколог Сергей Волков. Второй принцип вводится. Заң құжатында ең алдымен жауапкершілік сол пластикалық ыдыстарды өндірушілерге жүктеледі. Тек сатылым емес, тауардың ары қарайғы кезеңін кәсіпкер ойластыруы қажет. Сондықтан нөмірі 677 құжаты пластикалық ыдыс аяқ қана емес, бір рет қолданып жүрген гигиеналық заттардан бастап құлақ таяқшалары сияқты 8-9 позицияны қамтып отыр. Парламенттегі заң құжатында бір рет қолданылатын пластмасса бұйымдары, оның ішінде ыдыс, қасық пен шанышқы сияқты тұрмыста көп тұтынатын заттардан бөлек, жүргіктер мен жеке гигиена материалдары, сусындарға арналған контейнерлердің өндірісі мен олардың ел аумағына тасымалын тоқтату туралы норма бар. Алайда экоактивист Наташа Яновская жауапкершілікті тұтынушы және кәсіпкермен қатар мемлекетке де жүктеудің маңызы зор дейді. Возможно, должно государство принимать большое участие. Бұл мәселені шешуде мемлекет қарқынды атсалысуы керек. Пластмассаларды кәдеге жаратуды, сондай-ақ оны белгілі бір көлемдегі өндірісін шектеуді заң қамтуы керек деп ойлаймын. Украинада тағы бір үлкен проблема – пластик қалдықтарын жинайтын қоқыс жәшіктері аз. Кәдімгі пластик бөтелкелер мен қаптамаларды дер кезінде тастай алмай зар боласың. Бір рет қолданылатын пластмасса бұйымдарын таратпау туралы заң жобасы әсіресе жергілікті тұрғындардан қолдау тапты. Дей тұрған мен заң күшіне енсе, ең алдымен оның атқарылуын қадағалау қажет, дейді Украина азаматтары. Қолдайтын қажет заң. Мұндай заттар дүкен сөрелерінде тұрмауы қажет. Заңды бұзушылар қаржылай қатаң жазалануы керек. Әсіресе бір реттік пластик ыдыстарды қолданушыларға қарсы айыппұл көлемін арттыру керек. Бір рет қана қолданылатын пластикалық ыдыстарды пайдалануға тыйым салу туралы заң жобасын бұзушыларға $700 $7000 дейін айыппұл салу жоспарланып отыр. Аида Қыдырбай, Петр Бареко, Хабар 24, Украинадан. Елімізде 15527 шетелдік азаматқа ресми жұмыс істеуге рұқсат берілді. Еңбек мигранттары әсіресе Қытайдан көп келеді. Мәселен, бұл мемлекеттен 3784 еңбек мигранты бар. Бұдан бөлек елімізде 2000-ға жуық Ұлыбритания азаматы нәпақасын тауып жүр. Одан кейін тізімді Түркия, Үндістан және Өзбекстан жалғайды. Бұл туралы Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің өкілдері мәлімдеді. Атырау облысында сал болып туатын сәби көбейіп барады. Ресми деректерге қарағанда кішкентайынан мүгедек деп танылған 3000-нан астам баланың 867-сінде түрлі деңгейде орталық жүйке жүйесі зақымданған. Олар уақытылы ем алып, үнемі дәрігерлердің бақылауында болуы тиіс. Биыл өңірде ашылған бейімде орталығы атыраулықтарға тегін қызмет көрсете бастады, бірақ ол жеткіліксіз. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын.
Кішкентай Медина туғаннан сал ауруына шалдыққан. Алтай жарымында дүние есігін ашқан бүйкіна сәбей 9 жылдан бері дауасы дертпен алысып келеді. Оның орталық жүйке жүйесі дұрыс жетілмеген. Мұнда Медина жүруді жаңадан үйреніп жүр. Үш ай сайын осы больницаға жатып тұрамыз. Астанаға, Алматыға да бардық. Сол қазір енді жаман емес, шүкір, аяғын басып жүріп жүр енді. Қазір осы тегін ем алып жатырмыз осы детский больницада. Өзінің емдері сол жана ЛФК, фарафен, тоқтары бар өзінің. Неше түрлі емдері көп енді. Соның бәрінен пайдасы деп ойлаймын осы. Орталық көмегін алатын Медина секілді 700 жастан бала бар. Солардың бірі Хасан Телебай. 15 жасар жеткіншек бұрынғы спортшы екен. Ол да аттам жерге аяқ басуға зар болған. Тағдыр теперішін тартқан балалар бұлар да кезегімен ем алады. Үнемі дәрігердің бақылауында болады. Рифтін рейсер, ол қадын оп деп аталады. Енді не үшін ол мысалы бала жер алмайды, мысалы бұлшық еттері жасамайды. Сол бұлшық еттерін нервный окончаниялар ояту үшін арналған. Бізге травмадан кейін балалар келеді, мысалы переломдан кейін. Соны тағы ашамыз, мысалы көп қолын аша алмайтын балаларға қолын да ашамыз. Күніне 50 бала, 25 бала түске дейін, түстен кейін 25 бала. Қазіргі таңда Атырау облысында 3000-нен астам мүгедек бала тіркелген. Олардың 867-сі туғаннан сал ауруына шалдыққандар. Олар осы жерде емделіп өмірге алғашқы қадамдарын басады. Бірақ орталықтың мүмкіндігі шектеулі, барлығын қамтуға қол қысқа. Орталық дәрігер көмегіне зәру балалардың тек 25-30% қамти алады. Ал салдарда емдомға қол жетсе алмай жүргендер баршылық. Оларды өз бетінше аяна тұрғызуға кез келгеннің жағдайы жете бермесі анық. Сондықтан науқас сәби бағып отырған отбасылар қашанда мемлекет қолдауына зәру. Биылғы жылдан бастап ол отбасыларына 50 мың теңгеден көмек көрсетілді. Сонымен қатар психологиялық, медициналық, педагогикалық консультация негізінде қорытындысымен 456 балаға 20 мыңнан жуық әлеуметтік материалдық көмек көрсетіліп келеді. Бұл дегеніміз мына үйде оқитын балаларға арналған. Ауылдық жерлерде сал ауруына шалдыққан балалар емдейтін дәрігерлер жетіспейді. Бүгінде Атырауда балалар невропатологы, дефектолог, психолог мамандарға сұраныс жоғары. Сондықтан келешекте балалар саулығын жақсарту үшін кешенді бағдарлама қабылдау керек. Арыстан Беккен, Жамантай Матенов, Жандос Рахматуллин, Хабар 24, Атырау. Қаратауда тоқырау жылдары тоз-тозы шыққан көп қабатты үйлер қайта жаңғыртылып жатыр. Апатты деп танылғандары шетінен сүріліп, жөндеуден өткендері мемлекеттік бағдарламамен тұрғындарға берілуде. Нәтижесінде соңғы 10 жылда пәтер кезегінде тұрған мыңға тарта әлеуметтік аз қамтылған отбасы баспаналы болды. Қаратауда кезінде 45 мың халық тұрған. 90-шы жылдардың тоқырауында абдырап қалған жұрт түрлі себептермен қаладан көшті. Мына көп қабатты үйлердің басым көпшілігі сол кезде бос қалған. Кейін шаһар моноқалаларды дамыту бағдарламасына енгізіліп, жаңғырту жұмыстары жүрді. Мемлекеттік жобалар аясында бірнеше зауыт салынып, іске қосылды. Нәтижесінде сыртқа жұмыс іздеп тентіреп кеткен қаратаулықтар қайта орала бастады. 90-шы жылдардағы шаһар мен қазіргі қаратаудың жағдайы жер мен көктей. Мұны сол күрделі кезеңдердің куәсі болған жергілікті тұрғындар мен ақсақалдар да мойындайды. Қаламыз қайтадан көркейіп, одан да жоғары көтеріліп келатыр қазір. Халықтардың жүретін жері бар, серуендейтін жері бар, көретін жерлері бар. Сырттан келгендер, бұрынғы тұрған, мына шетелге кетіп қалған жаңағы нелеріміз, ағайындарымыз, грек, немістеріміз келгенде өздері таңғалып, 10-шақты жылдың ішінде қандай қаламыз көркейгеніне көз жеткізіп отыр. Қаладағы 202 үйдің 50 шақтысы апатты жағдайда деп танылып, толықтай сүрілген. Жекенің қолына өткендері коммуналдық меншікке қайтарылды. Жарамдылары жаңғыртылып, мұқтаж жандарға берілді. Сондай көпқабатты тұрғын үйден пәтер бұйырғандардың бірі Жаңагүл Айтманбетова. Көп балалы ана ұзақ жылдан бері баспана кезегінде тұрған. Жуырда 3 бөлмелі пәтердің кілтін алды. Енді тәуелсіздіктің 30 жылдық мерейтойын өз шаңырағында қарсы алады. Тәуелсіздік мерекесінің 30 жылдығы құтты болсын. Тек қана жақсылық тілеймін, еліміз тыныш болсын. Барлық осындай мен сияқты көп балалы аналар үйге жете берсін. Менің жаңағы қуанышым шексіз. Бүгінгі күнге дейін шағын қаладағы 15 көп қабатты тұрғын үй нұрлы жер бағдарламасымен жөнделді. Соның арқасында мыңға жуық отбасы баспаналы болды. Бүгінгі таңда қалған 7 көп қабатты тұрғын үй бар, бос тұрған. Алдағы уақытта олардың ішінде 3-і келесі жылға республикалық бюджетке ұсынып отырмыз. Жобалық сметалық құжаттамасын әзірледік. Жалпы сметалық құны 1 миллиард 168 миллион теңге болып анықталған. Одан бөлек 4 көпқабатты тұрғын үй бос тұрған, олар кезінде аукционмен жекеменшікке өткен болатын. Жалпы ол кісілермен де біз келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Қазір қалада 30 мың халық тұрады.
Оның 1700-ге жуығы пәтер кезегіне тіркелген. Жергілікті билік келешекте бос тұрған үйлерді жөндеп, соның арқасында баспана мәселесін кезең-кезеңмен шешпек. Руслан Бақытбекұлы, Бақытжан Бапаев, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, Хабар 24. Соғымыңыз шүйгін болсын. Осы мезгілде ел соғымын сойып, алды шеке беріп жатыр. Дәстүрде жаңылмаған қазақтың дастарханы қазы қарта жал жаясымен бай. Ал енді осы соғымды неге дәл осы мезгілде сояды? Жылқы етінің қасиеті қандай? Тілшіміз сөз алады. Қазақ соғымға жылқы сояды. Қолы жеткені ту бие, байтал уданғалды жабағыны құп көреді. Әрине, әркім көрпесіне қарай көсіледі десекте, мал танитын ел, тай мен еркек малды қолда бордақламаса, алдайды деп қашқақтайды. Бастысы қазы шығу керек. Ең біріншіден ол құнарлығы жағынан өте бай ет болып табылады, және де оның құрамында көп мөлшерде белок болғандықтан, яғни 19%-дай белок болады, және де аз мөлшерде, яғни майдың үлесі тек 3%. Сондықтан ол диеталық және гипоаллергендік ет түріне жатады, және де оның құрамында көптеген витаминдер, минералдар кездеседі. Көп мөлшерде темір кездеседі, натрий, калий, фосфор, бұл организмде көптеген метаболизмдерге қатысып, өзінің әсерін береді, жақсы әсерін береді. Жөн білген қазақ соғымды дәл қай күннен бастап сойуды да білет. Бір күн әрі, бір күн беремес. Дәл 1990-ның 13-і. Өйткені наурыздың 13-інде құмалақ батса, қар кетеді дейтін қазақтың есепшілері жыл басын наурыздың 13-інен қайырса, қыстың басы 1990-ның 13-і. Осы мезгілде уақ малмен арық тұра қолға қараса, азығын жыл 12 айдаладан табатын жылқы жарықтық өрісін ұзартады. Тағы бір дәлдік дәл осы мезгілде жылқыға қазы бітеді, яғни майы қабырғасына жиналған уақыт. Жылқыны сол 1990-ның 13-інен бастап сою керек. Оған дейін болмайды. Жылқы қар басу керек. Қар басқаннан кейін оның жаңа күлді майы, несі құнарлығы жаңа қабырғасына жиналады, жал жая, соның бәрі майлы болып, керемет болып, дәмді болатын сол. Ал енді ертерек сойсаңыз, сіз онда қазыңыз бәрі жөнді болмайды. Сондықтан атам бабаларымыз сол қар бір-екі жауғаннан кейін содан барып сойған. Қазақ жылқыны жиын той, өлім жітім болмаса жазда соймайды. Жазда қой ешкіні талғажа өтсе, күздікке қазы шығар серке болмаса қазіргі жұрт сиыр сояды. Сойылған малдың етін қыстың өзінде ыстығын шығарып, біраз уақыт бос шайып тастайды. Өйткені энергиясы жойқын, суықтың өзінде бусанып жатады. Аяз болмаса қата қою да екіталай. Сол себепті соғымды алғашқы аяз қырбастың қызыл шұнағын өткізіп барып сойған. Осы жылқының майының қатпайтын қасиеті бар. Сондықтан оны ұзақ жолға жүрген кезде өзімен бірге алып, қолдана беруге болады. Соғым етін мұздатқышта, яғни -20 градустан төмен температурада сақтау керек. Себебі, егер де одан жоғары температурада сақтасаңыз, оның құрамындағы витаминдер, минералдар бұзылып, ол жаңағы өзінің жақсы қасиеттерін жоғалтады. Соғым сою қазаққа ғана тән. Жер жүзінде қазақтан өзге халықта мұндай дәстүр жоқ. Мал сойған ел оны жазда ыстайды, тұздайды, ал қыстан жазға қалатын жылқы еті сүрленеді. Оған мұздатқыштың да қажет жоқ. Мұздатқыш, саршынақ, ақшынақ аяздар. Маманың айтуынша, сүр етте барлық витаминдер сақталады. Ал мал танитын адам жылқы етінің қуатын соғымға лайық екенін қасына қарап біледі. Екеледен жоғары шықса риза, одан асса тамсанады. Сере шығарып соятындар да бар. Ал шынашақ қана шығып жатса, бұйырғаны деп қанаға қылады. Сол себепті соғым басына келген жұрт бұйыртып жегісін деген. Назерке Тоғжан, Арман Амен, Ержан Рахманбердиев, Хабар 24. Ыстамбұлдағы отандастарымыз тәуелсіздіктің 30 жылдығын саралап, елеулі оқиғалар туралы тілдесті. Алыста болса да атамекендегі мерекелер мен айтулы күндерді қалт жібермейтін қандастарымыз тәуелсіздік тойында атап өтті. Бұл жолы шараның маңызын арттыратын жаңа кітаптың тұсауы кесілді. Журналист Гүлназ Кәрімжанның қандастар кітабының таныстырылымы Ыстамбұлда өтуі бекер емес, өйткені көп томдық кітаптың біріншісі Түркияда тұратын қандастарымызға арналған. Сөз ұшады, жазу қалады. Жақсының аты өлмейді, ғалымның қаты өлмейді дейді. Қат деген сөз, кітап деген сөз ұмытылмайды. Бұл кітап енді келешек ұрпаққа, осы Түркия қазақ мәдениетін таныстырады, өмір тіршілігін таныстырады. Сонымен қатар бұл кітап әрине бажайлап қараған кісіге дүние жүзіндегі қазақтың мәдениетін ортақ екені, қайғысының ортақ екені, мұң ортақ екені, мақсаты, мүддесі, қуанышы ортақ екенде бұл кітап әйгілеп отыр.
сонысымен де ерекше күнға ие деп ойлаймыз. Балалар Евровидениесінің қатысушысы Алинур Хамзин елге оралды. Ол мінген ұшақ бүгін таңғы 9-дар шамасында Елорда әуежайына қонды. Жастарымды жанкүйерлер мен туыстары, достары сырнайлатып, кернейлетіп қарсы алды. Алинур Хамзин Батыс Қазақстан облысының тумасы, талантты өрен Париж төрінде ұлттық байқаудың тағы бір жеңімпазы Бекнұр Жәнібекұлымен ертегі әлемі әнін шырқаған болатын. Дауыс беру кезеңінде жерлестеріміз 8-ші орыннан көрінгенмен халықаралық қазылар алқасы олардың өнерін жоғары бағалады. Өнерлі өрен Дерде мұнымен тоқтап қалмай, алда талай додаларда топ жаруға ниетті. Осындай үлкен сахнада көрермендері толы залға ән айту, ол өте үлкен тәжірибе болып саналады. Мен көрермендер маған қатты қолдау көрсетті. Мен өте қуаныштымын енді 19 елден достарым бар екеніме. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы, келесі сағаттарда қайта жүздескенше.